Былғы жолдаудың астарында прагматикалық идеология бар. Себе президент жолдауы алға қойылған міндеттерді кезең-кезеңмен толықтырып келеді. Демек, бұл Қазақстанның алға қарай ілгерілеуінің көрінісі. Президент орталығында бас қосқан сарапшылар осылай дейді. Елдегі маңызды салалардың даму динамикасы анық байқалады. Енді бұл жұмыстарды жүйелі түрде жалғастыру үшін азаматтық қоғам, мемлекеттік институттар мен бизнес өкілдері әрі қарайда бірлесіп жұмыс істеу керек делінген жолдауда. Сарапшылары бұл саяси алаңдағы негізгі факторлардың бірі екендігін атап өтті. Үкімет атқаруы тиісті мәселелерді 9 тармаққа тізбектеп, әр бөлімінде парламенттің рөліне жұмысына тоқталып отырды. Бұл президент үкімет пен парламенттің бірлесіп жұмыс атқаруына шақырумен бірге, үкіметтің жұмысын парламент белсенді қадағалау қажет дегенді білдірсе керек. Сонымен бірге жолдауда экономикалық бағдарға көңіл бөлінді. Егер біз контент талдаумен қарайтын болсақ, инфляция сөзі кездеспейді. Біз ол жолдаудың астарында прагматикалық идеологияны көре аламыз, яғни Қазақстан тұрақты дамып келе жатыр. Жолдаудағы сарапшылар назар аударған тағы бір мәселе ол аудан және облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлау мәселесі. Бұл бастапқыда пилоттық режимде іске қосылған болатын. Енді келер жылдан бастап толықтай жүйеге енгізу тапсырылды. Яғни жергілікті жердегі қордаланған мәселелерді халықтың өз деңгейінде шешу маңызды. Әрі әкімдер жергілікті бюджетке қадағалау мен бақылау жүргізе алуы керек. Келер жылы ауыл әкімдерінің бірінші кезеңі аяқталады сайлау. Бұл да ғалымдардың, мына зерттеушілердің назар аударатын тұсы. Өйткені бізде мына 4 жылдан кейінгі кезең қандай да бір қорытындыға келіп, одан әрі қарай да ауыл әкімдерімен бірге мына облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлау кезінде де олардың белгілі бір құзыреттерді дұрыс алуына мүмкіндік қалыптастыру қажет.